Алматыда жылу құбыры жарылып, бүтін бір ықшам аудан жылусыз отыр. Апатты жағдай бүгін таңғы сағат 7-лер шамасында болған. Істен шыққан құбырды жөндеуге жұмысшылар бірден жетіпті. Жалпы 70 нысан ыстық судан ажыратылған. Оның ішінде мектеп пен балабақша бар. Қытымыр қысқандықтан жоғары сынып оқушылары үйлеріне қайтарылған. Жылу энергия кешенінің өкілдері үйлердің жартысына жылу түске қарай берілгенін айтты. От Наваи Джандосова. Апат Науаи Жандосов, Береговой, Рысқұлбеков көшелерінің аралығында болды. Осы учаскені толық алғанда солтүстік батыс шағындағы үйлерге жылу берілді. Ол түскі сағат 3-те қосыла бастады. Мамандар оны басқа жүйе арқылы қосқан. Ақау шыққан жеті тапқан соң ол қалпына келтіріледі. Оны бүгін жасауға тырысамыз. Жарылған құбыр 1980 жылдары пайдалануға берілген. Сол уақыттан бері жөнделмепті. Жылу энергия кешенінің мамандары апатқа құбырдың ескіруі себеп болғанын алға тартуда. Немерелер бар, балалар бар, енді олар қарамасақ болмайды ғой, енді суық болады әйтпесе. Сіз қышкене қыдырып жүргеніңіз ғой далада. Енді бұл кеш жақынға шейін қоспаса су қатады, ана тұрманың бәрі жарылады.